Депутат Дәулет Мұқаев мектеп оқушылары үшін ұлттық киімдер стандартын әзірлеп енгізу ұсынды. Сондай-ақ халықаралық жарыстарда киілетін формаларға ұлттық нақышты бейнелеуді міндеттеу керек деп отыр. Яғни қазақы киімдерді тек мереке кезінде ғана емес, күнделікті өмірде киіп жүруді сәнге айналдыру қажет. Әр мәжілісмен республикалық деңгейде ұлттық киім күні бекітілгенін қалайды. Бұл күн мәдени құндылықтарымызды кеңінен насихаттап, өскелең ұрпақты отаншылдыққа тәрбиелеудің негізі болар еді. Екіншіден, мемлекеттік қызметкерлер мен халыққа қызмет көрсететін орталық қызметкерлерінің киімдеріне қазақи айдентика элементтерін қосу. Үшіншіден, ұлттық киім өндіретін отандық кәсіпкерлерге мемлекет тарапынан қолдау көрсетіп, халық арасында ұлттық киімді қол жетімдетуге ықпал етіп, сұранысты арттыру. Мұқаев мырза қазір қазақтың ұлттық киімдері өзгелдерде кеңінен насихатталып жатыр деп санайды. Себебі Қазақстанда ұлттық киім көбіне бір реттік челлендж не акциялар арқылы ұлықталады. Сол үшін ұлттық нақыштағы киім Наурыз мерекесі я қандай да бір акциялар кезінде киілмеуге тиіс. Оның бұл пікірін көпшілік қазақстандықтарда қолдауға әзірміз деп отыр. Білесіз ғой, өз ағаларымыз қандай киінеді. Ешқашан тастамайды, олардың бір топысынан білуге болады белгілерін. Сол сияқты біздің де өзіміздің осы ұлттық кодымыз бар ғой, сол ұлттық кодымыздың белгісі ретінде әдемі қазақи киім жүрсек керемет болатын еді деп ойлаймын. Қазақстанда жүргенімдей басқа елдерден келіп жатқандар ше, көбісі білмейді, ұлттың осындай не ұлттық киімдерін барлық танысады, этностиль дегендер болады ғой. Ол өзінің ұлтыңмен мақтанышқа. Бір жетінен біздің де киімдер әдемі ғой, сәукеле бар. Но белгілі бір күнді алып, егер де киеміз деп жатса, неге кимеске?